Исенсізбе көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде сыралғы. Бүгінгі тақырымыз бірге деп аталады. Егер айтару пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Алматы облысы тілдерді дамыту жөніндегі басқармасының қызметкері, тіл жанашыры Жеңіс Хамитұлы. Қош келдіңіз. Және өзімнің әріптесім, журналист Жадыра Қуандық қызы студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді бүгінгі тақырымыз жалпы бірге деп аталады. Бұл дегеніміз жалпы бір салада бірге істейтін, бірге қызмет істейтін ерлі-зайыптылар жайында болмақ. Алғашқы сұрағымды Жадырадан бастағым келіп отыр. Жадыра, дастан екеуіңіз бір салада неше жыл болды қызмет істеп келе жатқандарыңызға және де қалай таныстыңыздар, осыны айтып өтсеңіз. Бізге бірге жұмыс істеп келе жатқанымызға 7 жылдай болды. Негізгі 2012 жылы мен осы жетсу телеарнасына жұмысқа келдім. Бірақ ол кезде дастан жоқ болды, армияда болған екен. Мен бір жылдан кейін, 2013 жылы ол армиядан келіп, жұмысқа қайтадан кірді. Негізі ол осы жерде жұмыс атқарған болатын. Сол кезде 2013 жылы таныстық. 2013 жылы танысып, араласып, одан кейін 2015 жылы шаңырақ көтердік. Енді шаңырақ көтергенімізге 5 жыл болды. Қызықты оқиғалар дегенде, қай қызықты оқиға есіме түспей тұр. Негізінде басынан бастайын, бізді бұл жерде танысып қойғанмен, біз оның басында әріптес болып жүрдік. Кейіндері Айдын Балғабай деген ағамыз бар. Жүзу телеарнасында қызмет істеген. Бізде бірге қызмет атқардық. Ол кісі Таң жарық деген бағдарлама, таңғы бағдарламаның аға редакторы болып қызмет атқаратын ол кезде. Мен жаңадан жұмысқа кірдім, Таң жарықта істеймін. Кейін жалғыз өзім шашу, біздің құттықтау шашу бағдарламасын жүргіздім. Сол кезде мен шашуды жүргізіп жүрген кезде дастан жұмысқа келді. Сонда Айдынаға кейін айтады ғой қалжыңдап, жаңа мен енді текст тексертуге барамын ғой, шашуға да ол кісі қарайтын болды да, сценарийін жазамын. Сон текст тексертуге барған кезде Айдынаға отырып алады да, дастанды қосады. Мақтайды отырып алады да, ой дастан деген мынандай жігіт, ол мынандай жігіт деп дастанды мақтайды. Дастанмен жақсы араласты. Сөйтсем, дастан текст тексеруге келген кезде дастанға мені мақтайды екен да кейін. Сосын мен қалжыңдайтынмын. Ой, мен енді өзім Жамбыл ауданының, Алматы қаласының Жамбыл ауданы жақтан тумасымын. Талдықорғанға жұмыс оқуды 2012 жылы оқу бітіргеннен кейін бірден осы жетсу телеарнасында өзім мамандығым бойынша қазгуде журналистика факультетін оқығам. Мамандығым бойынша жұмысқа кірдім ғой. Сол кезде отырып алады, сөйтіп айтады, сонымен айтатын, мен деген найманға кеге шықпаймын. Ол найман ғой. Найман деп мақта, жоқ, найманның ер азаматтары, жігіттері мақта деп, сонымен қалжыңдап күлеміз. Сөйтіп жүріп, Айдынаға таныстырып жүріп, екеуміз араласа бастадық, бір-бірімізбен жақын араласып, танысып, сөйлесіп, кейіндері бірге жүрдік, үш жылдай. Бірге жүрдік, бір-бірімізді таныдық деген сияқты. Енді Жадыра, рахмет әңгімеңе. Жалпы айтып отырсың ғой, қазіргі таңда бірге жұмыс жасайсыңдар. Оның әрине артықшылығы бар, кемшін тұтары бар. Оны қазір айтпай тұрып Жеңіс аға сауал қойып алайын. Жалпы Жеңіс аға, сіздің жалпы ойыңыз қандай? Бір салада қызмет істегенге ерлі-зайыптылар. Жалпы бұған қарсысыз ба, жоқ әлде ешқандай жаңағыдай Жадыра, қарындасым айналайын. Бұл жерде мен қарсымын деп айта алмаймын негізі. Өйткені ең бастысы, мына ерлі-зайыптылар, мен бүйтіп ойлап қарасам, бүгін сіздер хабарласқаннан кейін осындай бағдарлама бар, кешкісін келіңіз, қонаға болыңыз дегеннен кейін, аяғы адам ойланады одан. Сонда бүйтіп ойлап қарасам, жалпы осы мына ерлі-зайыптылар бірге жұмыс жасайтын, бірге қызмет жасайтын көбінесе мына шығармашылық адамдарында кездеседі екен. Көп кездеседі. Оның ішіндегі жаңағы өнер саласы, енді журналистика болсын, театр болсын, әншілер болсын, мысалы қазір әншілердің бәрін тізіп отырмайық. Соның ішінде мысалы мына театр саласында да жалпы өнер, мына журналистика саласында бүгін мына Жадыра қарындасым, өздеріңіздің әріптестеріңіз осы біздің жетісу телеарнасының өзінде
бағана енді мен танитын өшеде жаңа ағалармен сөйлесіп жатсам, кемінде бір 5-6 жып шығып атыр бірге жұмыс жасайтын. Енді былай ғой, мен өздеріңіз жадыра қарындасымыз жақсы білесіз. Мен 10 жылдан аса осы біздің облыстық театрда қызмет жасадым сол жерде. Енді бір ғана мысал айтайын, біздің енді қалай деп айтады, қазіргі біздің осы облыстағы маңдайымызға біткен жалғыз халық әртісі ғой, Алмахан апамыз. Алмахан апамыз бен енді Кендебай ағамыз, бұл кісілер енді 50 жыл болды ма, отасқан. 40 жылдан аса, 40 жылдан аса. Бірге қызмет жасап келеді. Бұл жерде ең бастысы мына адамдардың, ерзайыптылардың ең бірінші. Ол білмей үйленбейді ғой, білмей үйленбейді. Танымай білмей үйленбейді. Екеуі бір-бірімен сезімін білдірген кезде, танысқан кезде, екеуі бір жерде қызмет жасайтын, екеуі бір саланың адамы екен, екеуі біліп барып үйленеді. Біліп барып үйленеді. Ол жақсы дейсіз ғой. Ол енді былай қарасаңыз, бір жағы біліп, мына келісіп пішкен тон келте болмайды деген қазақта сөз бар ғой. Келісіп бірге бір шешімге келіп, біз осындай мысалы өнер адамымыз, болмаса біз осындай шығармашылық адамымыз, ертең бір сахнада жұмыс жасаймыз, бір жерде бір шаңырақтың астында қызмет жасаймыз деп екеуі келісіп бірін-бірі түсінгеннен кейін мен ойлаймын екеуі шаңырақ көтеретін шығар. Енді басқа салада да бар шығар, басқа салада да, басқа қызметтерде. Бірақ мен бүйтіп ойлап қарасам, расында да ең көп мына шығармашылық адамдарында, өнер адамдарында осы ерзайыптылар көп екен. Жеңіс аға, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Бізге хабарласып, өз ойымен бөлісемін деген көрерменіміз бар екен. Тыңдайықшы, саламатсыз ба көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба? Осы жайттан өз пікірімді айта кетсем деп едім. Иә, мархабат, тыңдап отырмыз. Мен күйеу мен әйел бір жерде істегенге қарсымын. Өзім де олай емес, бірақ мен бауырыммен бір жерде жұмыс істеймін. Туған кабинетте. Туған бауырым. Бір жағынан жақсы шығар, иә, туған бауырыммен. Бірақ кей кездерде ыңғайсыз болады. Әр адамның өз ортасы, жеке достары болу керек деп ойлаймын. Себебі адам адам болғаннан кейін қалжыңдағысы келеді, достарыммен айтылмайтын тақырыптар да бар. Сол кезде өзіңді ыңғайсыз неудобно сезінесіз. Ыңғайсыз сезінесіз. Иә. Сол үшін әр адамның өз ортасы болу керек деп ойлаймын. Сол үшін ыңғайсыз. Көрермен, өзіңізді таныстыра өтсеңіз, есіміңіз кім, қай жақтан хабарласып отырсыз? Мен Дария, Талдықорған қаласынан. Рахмет, Дария, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Енді жалпы көрерменіміз қарсы екен. Жадыра, енді жалпы жолдасыңызбен бір жерде істегеннің бір артықшылықтарын айта өтсеңіз. Қай кезде жаңағы ыңғайлы, иә, мысалы, ол сіздің жұмысыңызды түсінеді дейік, иә. Көп жағдайда ыңғайлы негізі. Мысалға, көп жағдайда жаңағы енді Жеңіс ағамыз айтып жатыр ғой, шығармашылық адамдар негізі көбінесе бас қосады екен деп. Сол кісінің кішкене қосылам, өйткені бізде Жетісу арнасында 5 жұп деп жатыр ғой. Біздің Жетісу арнасында жүріп қосылған 16 жұп бар. Негізінде. Иә, 5 емес, 16 жұп бар, бірақ бірге істеп жатқан 5 жұп болады, иә. Енді жаңа көрерменмен ол әркімнің өзінің пікірі бар ғой, негізі мен ол кісіге қарсы шығып қарсы шығам деп айта алмаймын. Дегенмен де ол енді айтып жатыр ғой, мен бауырыммен бірге істеймін дейді. Еще бір кабинетте отырамын. Бәрібір де. Енді иә, ол енді ол бауыры ғой. Ол мүмкін бұл кісі өзі тұйық болуы мүмкін да. Мысалға ортада қалжыңда салмайтын кездер болатын жағдай бар шығар. Бізде жаңағы жақсы жақтары ол бір сөзбен түсінесің да, бір-бірін. Мысалға жұмыстан кешігетін кездер болады. Біз эфирде жүрген адамдарымыз. Эфирдің мысалға өзіңізде дәл қазір 6:30-да эфир басталып жатыр. Сіз қазір эфирде, соны түсінбейтін адамдар болады да. Сен бір ақ ауыз сөзбен түсіндіресің жолдасыңа. Мен қазір бізде осындай эфир, иә, ол ішкі кухняны біліп отырған адамдар. Ішкі кухняны біліп отырған. Кіммен жұмыс жасайтынды біледі, қазір кім жүргізетін. Ол бекерден бекер қызғаныш болмайды, қызғаныш міндетті түрде болады. А оның арасында сен кіммен жұмыс жасайтынды біледі. Егер ол басқа салада болса, мүмкін сенің жұмысың қызық, сағат 9:00-да басталып, 6:00-да бітетін жұмыс, сен не қылып жүрсің әлі дейтін жандар бар да, түсінбейтін. А сен ол жерде бір ауыз сөзбен түсіндіресің. Артықшылығының бірі осы, иә. Енді Жеңіс аға, жаңа өзіңіз әрине театрда, өнерде жүргеніңізді білеміз, иә. Жалпы Алмахан апай мен Кендебай ағаны айтып қалдыңыз, иә. Енді оларда да бір түсінбеушілік кездер болып қалатын шығар, өйткені өнер адамдарына, иә, мысалы, актер, актрисаларға кішкене қиындау сияқты, иә. Мысалы, әртүрлі рөлді сомдайды ғой ол кісілер. Иә, дұрыс айтасыз. Енді бұл әрине бастан өткен жағдай.
бұл көп адамның өзі бір көкейінде жүретін сұрақтар ғой. Мен жаңа айтып отырмын да, мына жалпы адам сезімін білдіргеннен кейін ол қыз бала болсын, қандай азаматқа тұрмысқа шығып баратқанын, оның нәпақасын қалай табатын, қайдан беретін. Баяғыда СРО халық әртісі Асанәлі ағамыздың айтқаны бар да, Асанәлі әншіп ағамыздың айтқаны бар. Жалпы мына өнер адамдардың ризық несібесін Алла тағала елге шашып жіберген, халыққа шашып жіберген. Біз сол халықтан теріп жүрміз деп. Енді сол сияқты жаңағы мен айтып отырмын да, бір кейде бір қиын тұстары болады. Ол енді қиын тұстары болған кезде ол сырт көзге қиын. Неге? Өйткені сіз мысалға ерлі-зайыпты, сіз ана кісінің жолдасымен сіз бір сахнада ойнайсыз. Ол сіздің жұбайыңыз болып ойнайды. Енді ол жұмыс, былай қарасаңыз жұмыс, сіздің нәпақаңыз тауып отырған жаңағы наныңыз деген сияқты, сонымен сіз бала шағаңыз асырап отырсыз деген сияқты. Образ деген бар, роль деген бар да. Сіз енді ол мен сахнада мысалы қол ұстасатын жері болады, былай қарасаңыз киноларда болып жатады ғой, енді киноларда да көріп жатасыздар да. Бетінен сүйетін кездер болып жатады, құшақтайтын кездер де болып жатады. Сол кезде ең бастысы жаңа жадырада жақсы айтып отыр ғой, сол кезде түсінетін адам керек. Өйткені ол білді, біліп тұр. Кімге тұрмысқа шыққанын біліп тұр. Әрине қызғаныш деген болады. Қызғаныш деген болмайды емес, қызғаныш деген болады. Ол мысалы жаңағы түсінбейтін адамдар болып жатса, түсінбейтін. Ал ерлі-зайыптылар олар бірін бірі түсінеді ғой. Екеуі де өнер адамдары. Өйткені ертең ол кісінің күйеуі де сондай рөлге шығады. Оған да сондай рөл беріледі. Ол да жаңағы жерде болмау керек. Ол егер де өйтіп түсініспеушілік болмаған жерде ол жерде шығармашылық болмайды, ол жерде жұмыс болмайды, ол жерде болмайды. Ол түптің түбінде ол өнерден кетеді. Былай қарасаңыз түптің түбінде ол өнерден кетеді. Егер де түсінбей жатса, ал егер де енді ол өзіңіз ойлаңыз, қазір сахнаға шығып мысалы бір ерлі-зайыптың рөлін сомдап келді, үйге барды, жаңағы ыдыс аяқ сыңғырлады, шу болды, ол шу болды, одан кейін бір емес екі емес, одан кейін әлгі шөлмек мың күнде сынбайды, бір күнде сынады дейді ғой, бір күн болмаса бір күн айтады, бүйткен жұмысы құрсын, онда қой дейді. Ал ол өзінің енді ол оқыған оқуы, қолынан келетін ісі, былай қарасаңыз да. Сонда мен жаңа айтып қалдық қой, біз енді жаңа ағамыз бен апамыз айтып отырмыз ғой, бұл кісілердің енді мысалы сахнада бірге рөлдеген, мысалы сомдаған рөлдері бар, екеуі ерлі-зайыпты болып ойнаған рөлдері де бар, екеуі біреу басқа біреудің күйеуі, басқа біреудің әйелі болып сомдаған рөлдері бар, бірақ бірін бірі түсінді, бір-бірін қолдап үнемі жүрді, бірін-бірі қолдады. Сол қолдағанның арқасында. Сөзіңізді бөлейінші, кешіріңіз, бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, Раушан апа, біз сізді тыңдап отырмыз. Ой, алтынады, біліп отырсың, рахмет. Қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Келе арнада екі жатыра отыр, бірінен бір өткен сұлу красавица қыздар ғой. Рахмет. Жетісу телеарнаның не бәрі сұлу ғой, бәрі деп тамаша. Рахмет апа. Мен мына кім телеарнада біраз балаларды білемін, жазылам деген бота бар менің. Оператор болып істейтін. Ол жаңа жұбайымен, аяулым жәлелмен, содан кейін кім жаңағы жадыра тастанмен, тағы кім ұмытып отырмын аттарын, мына көптендер мына мидан шығып кетті. Сол сондықтан да барлығына мен бақыт тілеймін. Рахмет. Мына кім жадыра, сен Найманның келіні екенсің, Найманнан неге қорқасың? Найманның қызымын мен, маған келін боласың. Және сенің өмір әнің деп жаңа жүргізетін бағдарламаңын мен тұрақты қатысушысымын. Рахмет. Кішкене аға, кішкене қазір пневмониямен өліп тұрды, екі рет ауырып тұрдым, сол денсаулық болмай жүр қазір. Сондықтан да ана бірге жұмыс істесең, бірге істеген қандай жақсы. Бірің екеуің журналист жаңағы мамандығында ғой, біріңнің жаңағындай жоғыңды мына телеарна өшіп қалды ма, не қылды? Жоқ, тыңдап отырмыз. Мына жақтан нетіп отыр да айта берейін. Айта беріңіз. Екеуің мамандығың бір біріңнің білмегені бірін толықтырып отырасыңдар, бір біріңді жақсы түсінесіңдер деп мен ойлаймын. Сондықтан да бірге істеген адамдарға мен қарсы емеспін, жақсы қайта. Енді мына дастан менің баламмен екеуіңе бақыттарың, дәулеттеріңмен таси берсін. Рахмет апа. Әрқашанда алған баталарын қабыл болып, айналайын маңдайларыңды аша берсін. Әумин. Балаларым көбейе берсін, жанұяларың
кеңейе берсін. Мен найманның тұқымдарын көбейте бер. Амин. Назарларыңызға рахмет. Раушан апа, өзіңізге бір сауал қойсам. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты әттең. Енді Жадыра, жалпы осындай жаңағы бір салада қызмет істейтіндерге ең көп қойылатын сұрақ бір-біріңізден жалығып кетпейсіздер ме деген сауал шығар, иә? Оны өзіңізге де, иә. Бұған қалай жауап бересіз? Жалығып кетпеймін деп айтар едім. Себебі маған керісінше мен жолда или біз деген ана жаңадан танысқаннан бері бірге жұмыс істеп бір қызметте келгеннен кейін мүмкін бір үйреншікті жағдайға айналып бауыр басып қаласың дейді ғой, бір ыңғайың солай да, бір мүмкіндік мен түсіндіре алмаймын. Ана бір қасында мүмкін бір кейде болады, біз жұмыста жүреміз да, жолдасым демалатын күн, иә, сол кезде бір түрлі біз ана әбден үйреніп қалғанбыз, бір нәрсе жетіспей тұрғандай жолдасың қасында жүргені, меніңше наоборот, ол сенің керісінше тірегің, қамқоршың, ақылшың, кеңесшің. Ол айта берсең өте көп та, ол жолдасыңның қасында жүргені менің жүрегім тыныш болатын сияқты. И мен солай ойлаймын, жолдасым да сондай пікірде деп ойлаймын. Себебі жалығып кетуге ол, біз енді жаңа көрерменіміз звондап хабарласып айтып жатты ғой, біз бір кабинетте отырамыз деп. Біз бір кабинетте отырмаймыз, екеуміз екі бөлек бір жұмыста, бір шаңырақ астында жүргенмен біздің, иә, мамандығымыз бөлекте. Біз бірге жүрмейміз, бірге келеміз жұмысқа, бірге қайтамыз, бірақ жұмыста жүріп көп кездесе бермейміз. Жадыра, енді жұмыс уақытында бір бірлеріңізді сағынып кететіндей болады ол кездер болып тұра ма? Болады әрине. Ондай кезде бірден жұмысыңызды тастап бірге түскі тамақ ішетін кезіміз болады. Мысалға жүр бар тамақ ішіп қайтайық деп бірге тамақ ішетін кездеріміз болады. Мен жалығамын деп айта алмаймын. Мен керісінше, наоборот, керісінше үйреніп қалғамын да сол жағдайға. Жолдасым қасымда жүрген. Бір жаңағы дастан болмаған кезде өзіңізді бір ыңғайсыздау сезінесіз, иә. Ал енді Жеңіс аға, жалпы Жадыра айтып жатыр, иә, жақсы маған қайта деп. Ал жаңағы хабарласқан көрерменіміз тіптен ыңғайсыз. Тіпті бір үйдің жаңағы адамдары бір жерде істеген, енді шынымен ақ бір мүмкін Жадырада бір үйреншікті бір жағдай қалыптасып Жадыра қалған шығар. Қос Жадыра, Жадыра қарындасым, жаңа сөзімнің басында айттым ғой мен, ең бас көбінесе мына шығармашылық адамдарында кездеседі. Бұл Жадыра үйренген емес, өйткені бұларда шығармашылық адам болғаннан кейін екеуі бірге ізденіс, шығармашылық ізденіс, солай емес пе? Ертең өйткені екеуісінің саласы да, екеуісінің мамандығы да, қызметі де бірдей. Иә, екеуі мысалы ертең осы телеарнада болып жатқан әрбір бағдарламаны бұлар кәдімгідей біліп отырады, сараптап отырады. Иә, мына жерде былай болса, мына жерде былай болса. Енді жаңа Жадыра қарындасым айтып отыр ғой, шашуды жүргізген жүргізуші болдым, басқа жаңағы нелердің, бағдарламалардың. Сол кезде ең бірінші мысалы мына жалпы айтады ғой, ер азамат бұл өзінің жарының өмірлік ұстазы, өмірлік ұстазы дейді. Сонда жаңа арқа сүйерім деп отыр, сол айтқанда өте дұрыс айтады. Ол өмірлік ұстазы болғаннан кейін өмір бақи жаңағы дастан енді Жадыраға өмір бақи ұстаз болып кетеді. Жадыра, сен бүгін былай жүргіздің, бүгін былай жүргіздің. Өйткені Жадыраның ертең эфирге шығатынын біледі. Ал эфирге шығу үшін адамға ең бірінші сахнаға шығу үшін, эфирге шығу үшін оған көңіл күй керек. Солай ма, Жадыра? Сондықтан мен ойлаймын, Жадыраның мүмкін жолдасы басқа бір жерде болса, басқа салада болса, мүмкін кішкене қиындық болады ма? Неге? Өйткені ол дастан біліп отыр, Жадыраның қазір эфирге шығатын, қаншама халықтың алдына шығатын біліп отыр. Иә, ол түсінікті ғой. Енді Жеңіс аға, бір адамдар болады жаңағы өзінің жұмысына тіпті не істейтінін, иә, тіпті қанша айлық алатынын жаңағы келіншектері білмей жатады. Иә, соны жасырғысы келетін ер азаматтар бар. Иә, ер азаматтар бар ғой сондай мысалы. Сондай кезде бір кішкене бір кемшін түсі осы шығар, иә. Қалай ойлайсыз? Енді кейде бір жаңағы мерекелік кештерге де келіншегін апармай жатады. Сонда бұл ер азаматтың жаңағы сана сезімі болып тұр ма? Енді бұл жерде былай ғой, бұл жаңағы сезім деп жатырмыз, бір бірін түсіну деп жатырмыз, айналып келген кезде махаббат қой енді, оның несін жасырамыз. Егер де расында да мысалы шыны керек бір біріне деген махаббаттары адал болса, берік болса бір бірін солай түсінетіндей болып жатса, мен ойлаймын ол жерде ол ешқандай қызғаныш та ештеңке де болмайды. Мысалы
Бұл қарасаңыз, кейде мысалы біт қарап жатамыз ғой, енді шығармашылық адам болғаннан кейін, өнер адам болғаннан кейін талай бір қызық қуаныштардан ерде жүресіз. Мысалы жаңа қайтып жатырмыз ғой, біз әншілерді айтайық, мысалы қаншама, я, қаншама біздің қазір әншілеріміз де бар, нелеріміз де бар. Бір сахнада бірге не істеп жатады ана жерде. Сол кездегі ең бастысы мен ойлаймын, ол түсіну, ол жүректегі иманы. Егер де жүректегі иманы, мына айтады ғой, еркектің, ер азаматтың разылығы ата-анасында, ал әйелдің разылығы ол қасындағы ер азаматында дейді. Сондықтан бұл жерде әйелге де көп байланысты, ер азаматқа да көп байланысты. Егер де раз менің күйеуім осындай адам, осындай шығармашылықтың адамы болмаса, осындай бұл іс сапарда жүреді, неде жүреді. Ең басты түсіну керек. Енді мен айтып отырмын ғой, енді 10 жылдан асты мысалы театрда істедік, қаншама іс сапарларда жүрдік. Сіздің келіншегіңіз осыған қалай қарайды? Мен енді Аллаға шүкір деп айтайын. Аллаға шүкір, мына 20 жыл болды, біз 20 жылдан асты біздің шаңырақ құрып отырғанымызға. Енді өмір осы шығармашылықта, осы өнерде келе жатырмыз ғой. Кезінде театрда жүрген кезде айлап 30 күн, 40 күн жоқ, мысалы гастрольдерде жүрдік, гастрольдік сапарларда жүрдік. Жоқ, тосып отырады. Қайта бір-біріңді сағынып келесің. Бір-біріңді сағынып, рас қой жадыра. Бір көрмей қалсаң, бір сағынып, кәдімгідей үйге келгенше асығып кетесің. Енді ал жадыраларда керісінше. Иә. Күнде бірге дейсіз. Күнде бірге, үйде де, жаңағы жұмыста да деген сияқты. Мысалы, жаңағы шыны керек, мен енді менің жолдасым болды, жақын өмірдегі досым деймін ғой, жаңағы Ернат деген азамат болды, Жазира деген жолдасы. Жазира Асанова жолдасы. Екеуі де театрда істеді. Екеуі де театрда істеді. Сонда көріп жатамыз. Кейде енді ол кезде жастық кез, алғаш осы облыс көшіп келген кезде, сол 2003-2005 жылдар жұмыстан шығамызда кейде Ернаттың үйіне барамыз бірге. Енді әйбет ішеміз, кешкісін жаңағы жастарымыз бірге жиналамыз, бірге не істейміз. Сол кезде бір, мен сол кезде енді қарадым, бағана сіздер айтқанда да біраз ойладым, солардың өмірлерін көз алдыма елестетіп деген сияқты да. Бір қызғаныш жоқ. Енді болды, бір арасында бір қызғаныштар болады, бірақ енді қызметке келіп, жұмысқа тақап, осындай жерден бір сондай қызғаныш көрген жоқ. Өйткені екеуі де шығармашылық адамы, екеуі де бірін-бірі жақсы түсінді. Енді жақсы түсінді. Енді қалған мен айтайын, енді ер азамат жаңағы айтып жатсыз ғой, ақшасын тығып қояды қалтасына. Бар ғой ондайлар, иә, жасырғысы келетіндер бар. Иә, ол енді жоқ емес, бар нәрсе. Тіпті ер азаматтар ғана емес, әйел адамдар да бар ондай, иә. Мысалы, сияқ қалып жатады деген сияқты, иә. Мысалы, мен құрбы осы хабарды дайындар барысында жаңағы құрбыларымнан біраз сұрадым. Жаңағы айтып жатады, кейде жаңағы айлығымның қанша екенін айтпаймын деген сияқты. Бір жерде жұмыс істемегендіктен, өйткені жаңағы өзіме қажет болған кезде мен оны жұмсай аламын деген сияқты айтып отыр. Енді былай ғой, жадыра, бұл жерде де қазақта сөз бар, ұятың білсін деген сөз бар, да? Ұятың білсін деген сөз бар қазақта. Үйде сіздің бала шағаңыз күтіп отыр. Ол ризық несібе ғой. Біз айтып отырмыз ғой, біз оны қалай жасырамыз дейсіз ғой. Біз жұмыстан алып отқан зарплатамыз дейміз, ақылатымыз дейміз, премиямыз дейміз да, ол мына жаратушымыздың Аллаһ тағаланың беріп отқан ризық несібесі. Сол балаларыңызға сізге берген бала, үйіңізде шаңырағыңызда 3 бала ма, 5 бала ма, 6 бала ма, сол 6 балаға Аллаһ тағаланың беріп жатқан ризық несібесі. Енді былайша қарағанда ол аманат. Енді мен ойлаймын, енді сол аманатқа қиянат жасау ол дұрыс емес шығар. Дұрыс емес шығар. Берген ризық несібені Алла тағала аманатқа берген несібені жасырмай үйге алып келіңіз. Мен енді мына сіздердің эфирлеріңізді пайдаланып айтып қалайын, мүмкін ондай бір экранның аржағында отырған көрермендерге айтып қалайын, бір жолдастарым, достарым мүмкін ей бәрін білдірдің ғой деп айтып жүрмесін, бірақ айтып қалайын, ең бірінші ол берген ризық несібені Алланың берген ризық несібені жасыруға болмайды, ол үйге келу керек, ол үйге келу керек. Рахмет Жеңіс аға. Қымбатты көрермендер, дәл қазір бізде жарнама, біздің экраннан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта.
40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мен отырған Жадыра ханымға сұрақ қояйын деп едім. Мархабат. Менің аға мен жеңгем екеуі бір организацияда жұмыс жасайды. И жаңағы бірақ екі түрлі отделда жиналыс болған кездерде, сосын тағы да басқа кездерде всегда жаңа жеңгенді қызғанып отырады да, бастығынан қызғанады. И сіздерде ондай болмай ма? Вообще ол көп кездесетін жағдай сияқты меніңше. Бір жерде жұмыс жасағаннан кейін сөйтіп жеңгеме тиісіп, жаңағы бастығынан қызғанып айтып бүйтіп жүріп жұмыстан шығарып алды да, қазір үйде отыр ол кісі. И жаңағы... Олар шығармашылық адамдар емес пе? Жоқ, шығармашылық емес. Шығармашылық адамдар болса, бір-бірін түсінер, иә, ондай жағдай орын алмас еді. Жадыра, жаңа мен... Көрермен, өзіңіз тұрмыс құрғансыз ба? Жоқ. Болашақта бір жерде жұмыс істеп жатсаңыздар, сіз қалай қарайсыз? Сіздің көз қарасыңыз. Мен өзім шығармашылық адам емесім ба, білмеймін, бір... Күнде жаңағы жанында кейін, жаңағы жұмыста да үйде де бір-біріне жалық бітетін сияқты. Өзіңізді таныстыра өтсеңіз, көрермен. Мен өзім Үштөбе қаласынанмын. Есіміңіз кім? Сәуле. Сәуле, рахмет сізге, алғыс білдіреміз хабарласқаныңызға. Жауап беріп өтейін, иә? Әрине. Ол енді бұл жерде жаңағы ер азаматтың сенімсіздігі деп ойлаймын да мен. Ол өзімен өзі бірге жұмыс істейтін жерде жиналыста отырса, ол яғни ол өзінің әйелін не танымайды дұрыс. Не жаңағы жол жаңағы бірге жұмыс істейтін бастығынан ол қызғанатын болса, онда ол уже орынсыз деп ойлаймын да, себебі мүмкін өздерінің арасындағы бір түсініспеушілік бар шығар. Иә. Ол бекерден бекер жаңағы келіншегі қандай да бір жаңа. Жадыра, мен қосып кетейінші, рұқсат па? Жалпы осы жалығу деген сөзді мен түсінбеймін. Жалығу деген өзіңіз қараңызшы. Әйелі күйеуінен жалықса, күйеуі әйелінен жалықса. Ол не махаббат та жерде? Ол бірге істесін, бірге істемесін. Бірге істесін. Мәселе ол бірге істеу, істемеу де емес. Олар, ау, бісміллә, жаңа енді Сәуле қарындасымыз тұрмыста емеспін деді ғой. Ау, бісміллә, Алла тағала өзі мына жүрекке әмір жүрмей, жүректе бұл жүгендеуді білмейді дейді ғой. Жүрек бұл жүгенсіз кеткен кезде өзі ерлі-зайыптылар бірін-бірі табады. Адам алейхиссалам жалғыздық бір Аллаға ғана жарасқан деп 300 жылдан кейін Хауа анамызды берді ғой қасына. Енді сіз өзіңіз ойлаңызшы. Мен түсінбеймін, ол бір-бірінен жалығу деген нәрсені жалпы осы біз осы одан арылуымыз керек. Қазіргі мына осы эфирді пайдаланып айтып қояйық. Қазіргі мына болашақ жастар, қазір келетін тұрмыс құрайындап жатқан жастар, ертең осылай үлкен семья боламыз. Жалықпаңыздар. Ертең осы семья деген кішігірім мемлекет. Өзіңіз білесіз, сіз мемлекеттің басшысыз. Қасыңыздағы жолдасыңыз сіздің орынбасарыңыз. Сонда мына басшы мен орынбасар бір-бірінен жалығып кетсе, иә, мемлекет бола ма, өзіңіз ойлаңызшы, былай қарасаң. Дұрыс айтасыз. Сондықтан, иә. Жаңағы өмірде бас қосты, отау құрды, өмір бақи бірге боламыз деді, иә. Сондықтан енді шынымен көрермендерге айтайық, онда жалықпаңыздар бір-бірлеріңізден, бір қызметте істесеңіздер де дегіміз келеді. Ол адамның өзіне байланысты. Өзіне байланысты. Дәл қазір бір бейне сюжетке кезек берейікші, иә. Одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Қазір бір үйде әйелді, күйеуді жұмыс істейтін отбасылар көп.
тек әйелдің үй шаруасымен іскерлікті қатар алып жүруі сәл қиын демесек. Жұмысына барат, үйдің тірлігі тағы бар, кешке жұмыстан келген күйеуінің жағдайында жасау керек. Ал бір ұжымда, бір ғимаратта қызмет атқарып, әріптес болып жүрген ерлі зайыптылар ше. Үйде де, жұмыста да бірге жүріп, бір-бірінен жалығады деп ойламайсыз ба? Әдетте, сағынысу үшін де жұбайлар аз уақыт болса да көріспеу керек деп жатады. Ол бір-бірінің қадірін түсіну үшін, бір-бір үшін қандай қымбат жан екенін түсінуге мүмкіндік бермей ме? Мұндай кезде қызықсыз болып қалудан қорқу керек емес пе? Ардақта ғайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырымыз бірге деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Біздің байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Сюжетті көрдік. Жадыра, енді жалпы қыс қалай үлгерес? Бірге жаңағы кеш қайтасыздар, е, жұмыстан Дастан екеулеріңіз. Жаңағы Дастан кішкене шыдамды ма, тамақ әзірлейсіз, е, үйге бараса. Осы жағын айтып берсеңіз, қан, мүмкін бір қиындықтар бар шығар. Жоқ, негізі ешқандай қиындық жоқ. Біз атам мен бірге тұрамыз, қайнатам мен. Жолдасым ондай емес. Қандай тамақтай, бар ғой кейбір еркектер. Мен анандай тамақ жеймін, анандай жеймін, анандай дайындаймын. Жоқ, ол жағынан мен өте ризамын жолдасыма, себебі өйтіп талғап, тамақ талғамайды. Содан кейін мен бізге бірге қайтатын болғандықтан ол түсінеді та, біздің мен бірге жұмыстан кеш шыққанымызды үйге барып тамақ даярлайсың, жылауға тырысады. Иә, ешқандай ондай бір қорқыныш жоқ дейсіз ғой, иә. Еш нәрсе жоқ. Жұмыстан бірге қайтамыз, бірге барып тамағымды жасаймын да, отырып бірге тамақ ішеміз. Ешқандай да жалығу. Енді осы эфирден кейін Дастан тіптен шыдамдылық танытатын сияқты, өйткені өзі де бізді көріп отыр жаңағы студияда отырып. Енді Жеңіс мырза, жалпы айтыңызшы, жаңағы бірге жұмыс істейтін ерлі зайыптыларда артықшылықтар өте көп екен, иә, расымен де. Ортақ таныстары болсын, иә, достары да бірге болады. Мысалы қараңызшы, Дастан мен Жадыраның достары осы телеарнада бірге бір-бірін таниды. Мысалы Жадыра түскі асқа бірге барса да, ол жаңағы ешқандай бір қызғаныш болмайды, иә. Ал жаңағы екі жақта жүрсе, бір қызғаныш болатын сияқты. Менің жаңа келіншегім не істеп жүр, немесе жаңағы біздің үйдегі ер азамат жұмысында не істеп жүр, ол жаңағы әріптестермен қандай қарым қатынаста деген сияқты. Адамның жүрегіндегі, адамның ішіндегі барлық дүниесі жүзіне шығарып қояды Алла Тағала. Адамның ең бастысы ой таза болу керек та. Адамның миы, сана сезімі, түйсігі. Біз былай ғой, бір жамандық ойласаң, рас бір жамандыққа тап боласың. Жақсылық ойласаң, айтады ғой, не нәрсе болса жақсы сөйлеу керек. Ана орыстарда айтады ғой, жақсы сөйлеу керек, самовнушение дейді ғой. Мен ауырайын деп тұрмын, мен түш көріп тұрмын, сен міндетті түрде ауырасың. Міндетті түрде ауырасың. Жоқ, мен ауырмаймын, мен берілмеймін десең, ол солай болады. Сонда ол егер де адамның ішкі ойы таза болса, адамның ішкі ойы таза болса, мысалы жаңа дастанымыз, мысалы енді Жадыра екеуі бірге деп жазайық, иә? Мысалы Жадыра қарындасымыз, өзіңіздің мысалы жолдасыңыз басқа салада, жаңа менің жолдасым басқа саласы деген сияқты да. Ең бастысы Жадыра қараңызшы, сіздің де мысалы күнде эфирдесіз, күнде әртүрлі азаматтармен, адамдармен сұхбат жүргізесіз, не жүргізесіз. Сізді де жолдасыңыз түсінеді. Өйткені сіздің жұмысыңызды біледі. Біріншіден, ал оның алдында ең басты, ең басты жолдасыңыздың жан дүниесі таза. Жүрегі таза. Сіздің де ішіңіз жүрегіңіз, өйткені сіздің жүрегіңізді арнап қойған бір адам бар. Егер де жаңағы жүрегі таза болмаған жағдайда қызғаныш туындайды. Иә, ойы таза болмаса, ойы таза болмаса, онда қызғаныш. Онда қызғаныш. Осыдан келіп ұрыс керек. Осыдан келіп ана Сәкен досым айтатын, әні бар ғой, Майғазиев Сәкен, жүрегімнің ішіндегі жүрегім дейді. Өйткені ол жүрек сіз арнап қойдыңыз, үйдегі күйеу балаға арнадыңыз. Күйеу бала жүрегін сізге арнады, Дастан Жадыраға жаса. Болды, басқа орын жоқ. Енді ең бірінші адам не, өзінің ойын түзеу керек. Ойы таза болу керек. Жаман ойламау керек. Жаман ойламау керек. Егер де жақсы ой болса, ол жақсы болады. Түсіндік, Жеңіс аға. Жалпы сонда арадағы, жалпы екі жастың арасындағы сыйластық, махаббат, жалпы қызметке ешқандай қатысы жоқ дегіңіз келеді ғой, иә?
сыйластық, махаббат, сезім, бірін-бірі түсіну, бұл қызметке ешқандай жұмысқа қатысы жоқ. Жұмысқа. Мысалы, мынандай да болады. Әйел адам өмірде бар, ә? Әйел адам бір қызметте. Жолдасы жай қарапайым бір жұмысшы. Бар ғой, өмірде бар. Өмірде көп ондай кездеседі. Әйел үлкен лауазымды қызметте отыр. Ал күйеуі жай ғана шығым байысқан кезде қарапайым адам. Болмаса иә, әйелі жаңағы әйелі танымал адам, ал күйеуі үйде отыр. Жай енді бір жұмысы бар шығар. Сондай жағдайлар да болады. Сондай жағдайлар да болады. Қараңызшы, бұл да бір өмірдегі жағдай да. Бұндай жағдай да бір қиындау болатын сияқты. Енді былай қарасаңыз, негізі енді қазір билікке де көп әйел адамдар араласып жатыр ғой, несіне жасырамыз, оны жасырудың қажеті жоқ. Бірақ былай да, мына ер азамат дейді да, ер азамат берекені босаға қалып келеді екен. Ал сол босағада тұрған берекені төрге шығаратын әйел адам екен да, әйел адам екен. Одан кейін кейде айтып жатады, мысалы енді өмірде кездесіп осы ағаларымыз бар, әпкелеріміз бар, үлкен араласатын ортамыз бар ғой. Мына әйел адам қанша тапса да, мына еркек адамның ер азаматын тапқандай болмайды екен. Рас қой жаңа. Берекелі болмайды деп жатады. Иә, берекелі болмайды деп жатады. Өйткені енді жаратушы Алла, өзіңіз ойлаңызшы, енді айтады ғой, несін жасырамыз, қабырғамыздан, қабырғамыздан жаратты ғой, енді әйел адамды жаратты ғой. Сондықтан әйелді әрине ол құрметтеу, сыйлау, жаңағы ол бір бөлек. Бірақ ер азаматтың қанша дегенмен де, мүмкін сен әйелің жаңағыдай мүмкін бір үлкен қызметте, бір жерде басшы, мүмкін бір депутат шығар, мүмкін бірнеше шығар. Бірақ дегенмен де ол үйде әйел. Ол семьяда әйел, ол ер азаматқа бағыну керек. Бірақ ауыз сөзбен, бұл енді кәдімгідей жазылып та кетті ғой, жазылып қалған, айтылып та қалған. Әйелдің разылығы ер азаматында. Әйелдің жәннаты ол еркек. Соны біздің көрермендеріміз білсе екен дейміз әрине. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдайықшы, саламатсыз ба көрермен? Саламатсыз ба, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Тыңдап отырмыз сізді. Қабырғаным деген сөз, ол сен деген сөз. Сен десем, дұрыс па? Сені көріп, қысқанды көріп. Дұрыс еді. Десем қырғанады. Дегенмен дастан алауда жүреді. Жадыра ханым, сіз қалай қарайсыз? Қайталап жіберсеңіз, естілмей қалды бізге сауалыңыз. Дастан қазір ауыл ауылда жүреді. Андағы ауыл ауылда жүреді, аралай. Ханым, қалай қарайсыз? Дастан қазір ауыл ауылда жүреді дейді да, аралайды дейді. Мен ол Дастанның жұбайы емеспін ғой. Ал ауылдағы ағайынды жүргізетін бізде. Шатастырып жіберген сияқты Ғалия апай. Жаңағы бізде телеарнада екі Дастан бар. Тіпті үш Дастан бар екен. Жарайды, бұл апайымыз сұрақ қойды ғой, сұрағына жауап беріп кетейік. Енді жаңа мен айттым ғой, мен театрда қызмет жасап жүрген кезде ауыл ауылды аралайды деп жатыр ғой, бізде аралады. Енді бір ай. Айтпағы басқа жерде жүреді, сіз қызғанбайсыз ба деген. Қызғанбайсыз ба деген, мысалы бір ай. Енді мен айтайыншы, қазір телефон бар. Қазір қайда жүрсеңде біліп отырасың. Қайдасың, қашан келесің, не істеп жатсың, қасыңда кім. Ал енді осы алғаш телефон жоқ кезде біз гастрольде жүрдік. Сол кезде айтып отырмын ғой, бір ай, бір жарым ай. Ал бізге дейінгі біздің үлкен аға апаларымыз ол кісілік кезінде үш айлап кетеді екен гастрольге. Осы Талдықорғанның дейді, біз көктемін көрмеген кездер болды дейді да. Сол кездегі шыдамдылық. Қараңызшы, сол кездегі шыдамдылық, сол кездегі сенім, сол кездегі махаббат. Қазір енді енді аға, бұрынғы кезбен қазіргі кезді тіптен салыстыруға келмейді. Енді былай қарасаңыз, шыны керек, қазір қалай деп айтады, қазір бір үйлене салуды оңай, ажырасу салуды оңай. Өмірге жеңіс аға, бұған себепті қазір сюжет деңгейін айтыңызшы, иә, жалғастырамыз. Дәл қазір сюжет көріп алайық, одан кейін жалғастырамыз. Ортамызда қызметте де, өмірде де қол ұстасып қатар жүрген жұптар жиі кездеседі. Ертеңгісін жұмысқа бірге аттанып, кешкісін қолтықтасып қайтады.
Олар бір-бірін 24 сағат көрсе де жалықпайды. Жұп жазбай, бір-біріне қолдау көрсетіп, тірек болады. Әдетте қызметте де, отбасында да қатар жүріп, барлық уақытын бірге өткізу, ыңғайсыздық тудырып жататынын айтатындар көп. Бірақ бұл кейбір ерлі-зайыптылар үшін ешқандай кедергі келтірмесі анық. Керісінше, үйде де, түзде де бірге жүрген жарасымды жұптар қызмет пен отбасы берекесін қатар ұстап, келешекте мәуелі бәйтеректей жапырағын кенге жайған үлкен әулетке айналары хақ. Мұндай шаңырақты ерлі-зайыптылардың бір-біріне деген махаббаты зор, силастығы биік. Хабарымызды жалғастырамыз. Енді Жеңіс аға, жаңағы сұхбатымызды. Жаңа айтып отырмын, қазір... Не себеп осыған? Ең басты себебін атап өтіңізші? Ең басты себеп, біз жаңа жалғыз айттық, біз бұрынғы кезбен қазірге салыстырмаймыз деп. Қазір бір барлығының бір дамыған кезі. Бұрынғының адамдары да басқа болды ғой. Иә, бұрынғының енді бұл қазір кішкене... Ой сана да басқа болған. Қазір ойлау қабілеті. Заман өзгерді дейміз ғой, заман емес, адам өзгеріп кетті. Адам өзгеріп кетті. Қазір мына көрсе қызар деген сөз бар. Қызығушылық, көрсе қызар деген. Еліктеуіш. Бір сондай бір заман болып кетті ғой қазір. Енді жаңа мен айттым ғой, талай осы қызық қуаныштарында куәсі болдық қой, ортасында да жүрдік талай. Бүгін танысып, табысып үйленіп жатады, ертең ажырасып кетеді. Неге? Қадырын білмейді. Қадырды білмейді. Әр нәрсенің қадырын білмейді. Егер де бұлай болады екен де, мысалы мен өзім ерте үйлендім, мен 19 жасымда үйлендім. Мына әр нәрсенің қадырын білу керек. Қазір барлығы бүйтеді, дайын дүние. Мен үйлендім, маған көлік керек, маған үй керек, шаңырақ керек. Қараңыз, үйді де алып береді, көлікті де алып береді. Қызық емес. Неге? Өйткені ол үйдің қалай келгенін, көліктің келгенін қалай келгенін білмейді. Әгі қарнымның ашқан емес, қадырымның қашқанына өкінемін дейді ғой. Сол айтқандай, қазір бір сондай уақыт. Бір қадыры жоқ, еш нәрсенің қадыры жоқ. Қазір мысалы бүгін аламыз, мысалы шынды керек, рас қой. Мысалы қазір бүгін бетіп, баламызға, болмаса басқа бір жерге бетіп, ұялы телефон бірден алып берсең, а дегенде қызық болып тұрады. Одан кейін оның қызықсыз болып қалады. Рахмет Жеңіс аға, енді Жадырадан сұрайықшы. Жадыра, сіздерде жаңағы қызғаныш деп жатырмыз, иә? Арасында болып тұратын шығар? Иә, ол міндетті түрде ғой. Неге жаңағы сен жаңағы дастан деп жатырмыз, иә? Дастанмен көп сөйлесіп қойдың, неге қалжыңдасып қойдың деп бір үйге барған кезде осындай бір әңгімелер болып тұра ма араларыңызда? Жоқ, бізде жаңағы мына қызметте бірге жүретін достарымыз бар, отбасылық араласатын жолдастарымыз бар. Ортамыз бір дейсіз ғой. Ортамыз бір біздің. Біз қалжыңдасамыз. Мен де қалжыңдасам. Демек қалжыңдаса бересіз, оны дастан түсінесіз. Түсінеді. Мен де жолдасым өз қалжыңбас. Бірақ қызғаншақ. Шектен шықпаймын дейсіз. Қызғанышы бар. Иә, шектен шықпаймын дейсіз ғой. Орнымен қызғану керек деп ойлаймын мен өз басым. Бекерден бекер сен. Ол шөп жаңа жел соқпаса шөптің басы қимылдамайды, бекерден бекер. Сізде мынандай бола ма, мысалы, дастан отыр, мен енді қалжыңдаспауым керек. Жаңағы алғашқы көрерменіміз хабарласты ғой бізге. Менің бауырым отырса, мен өзімді ыңғайсыз сезінемін. Сол жолы мен сізге айтып отырғаным, ол көрерменіміз тұйық болуы мүмкін де. Қыз өзі шынайы өмірде де ол тұйық болуы мүмкін, қалжыңдаса білмеуі мүмкін де. Оның бауырымен отырса да, Құдай бала бер, иә. Иә, Құдай бала бер. Бала берсең, сана бер дейді. Бұның барлығы сана ғой, түйсік қой. Иә, сана түйсік деп жатырмыз, біздің хабарымыздың да аяқталуына бірер минуттар қалды. Хабарымызды қорытындылайықшы. Жадыра, сізден бастайық, одан кейін Жеңіс аға сізбен аяқтаймыз. Енді мен жаңағы хабарласқан кісілер болды ғой, жалпы айтып өтейін, Раушан апайымыз хабарласып жатыр, біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі ғой. Рахмет айтам, бата беріп жатыр. Жаңа Найманға келге шықпайым деген астарын айтып өтсем деп едім. Мен енді өзім Жамбыл ауданы, Ұзынағаш ауылынан кеп болғандықтан мен алысқа тұрмысқа шыққым келмейтін өз басым. Жақын жерге. Иә, өйткені анамыздың әкемнен ерте айырылдықта анамның қасында болғым келетін. Жақын жерге келге шығу керек болады деп ойлайтынмын да өзім. Содан кейін сөйтіп қалжыңдасатын, кейін Айдын ағамыз да қалжыңдасы. Бірақ біздің таныстығымыз 2013 жылы орын алған болса, біздің отбасы құрып жаңа бірге шаңырақ көтеріміз 2015 жылы тойымыздың болуына марқұм Бейсен ағамыз
себепші. Ол кісі барынша жүрген жерінде барлығын қосып, бақытты болуын талап етіп жүретін. Тезірек бас құраңдар деп айтатын да. Сонда біздің 2015 жылы үйленуімізге, жаңа той жасауымызға негіз бірден бір себепкер сол Бесен ағамыз болатын, ол кісіге жаны жәннатта болсын. Жалпы алғанда мен еш қарсылығым жоқ, бір жерде жұмыс жасап, бақытты ғұмыр кеше беруге болады. Рахмет Жадыра Жеңіс аға, қысқа да нұсқа бізде хабарымыз. Қысқа нұсқа болса, былай айтайын, қысқа нұсқа болса да, ең басты сана. Тек қана бір қызметте емес, бір ауылда, анау бір балабақшадан, мектептен студенттен ары қарай өмір бақи бірге келетін адамдар бар. Сондықтан оның еш қандай ағаттығы, бұл жерде тек қана бір-біріне адал махаббаты, шынайы сезім және сенім. Құрметі дейсіз ғой, сенімі құрметі. Рахмет сіздерге, алғыс білдіреміз. Расымен де өте әсерлі әңгіме болды. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабар аяқталды. Алдағы демалыс күндеріңізге тек сәттілік тілей отырып, мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.